Шетелдік сарапшылардың пікірінше, Алматының 2022 жылғы Олимпиаданы өткізуге барлық мүмкіндігі бар. Қаламызға атпасын тіреген Дүниежүзілік Көрлік Федерациясының президенті Кейт Кейтнес 2017 жылы өтетін универсиадаға қатысты жүргізіліп жатқан дайындық жұмыстарын бақылап, оң бағасын берді. Сонымен қатар 2022 жылғы қысқа Олимпиаданы өткізу құқығына ие болатын қаланы анықтауда спорт нысандарының ерекшелігі және техникалық жағдайдың шешуші рөл атқаратындығын атап өтті. Мен осы жерде жүргізіліп жатқан құрылыстардың ауқымы таң қалдырды. Спорттық менеджментті дамыту үшін Қазақстанда барлық жағдай жасалып жатыр. Алған бағыттарыңыз дұрыс. Олимпиаданы өткізу үшін Қытайдың берген өтінімі жақсы. Менің ойымша Алматы одан кем түспейді. Қаланың басты артықшылығы спорт кешендерінің шаһарға жақын маңда орналасқаны. Сұңқар трамплиндер кешенінің орны маған қатты ұнады. Еске сала кетсек, Олимпиада астанасы шілденің 31-і күні Малайзияда белгілі болады. 2014 жылғы қысқа Олимпиада ойындары Сочиде өтсе, 2018 жылғы астанасы оңтүстік кореялық Пхёнчхан болып отыр. Қазақстандық теннисші Ярослава Шведова Колумбияның Богота қаласында Копа Колсанитас турнирінің екінші кезеңіне шықты. Отандасымыз алғашқы сетте 21 жасар украиналық Марина Заневсканы 6-4, 6-7, 6-2 есебімен жеңді. Матч 1,5 сағатқа созылды. Енді ол екінші кезеңде әлемнің 139-шы ракеткасы америкалық Сачия Викеримен кездеседі. Теннис додасы сәуірдің 19-ы өз мәресіне жетеді. Футболдан 17 жасқа дейінгі Қазақстан қыздар құрамасы Шымкенттегі оқу-жаттығу жиын аяқтады. Нәтижесінде Бакуде өтетін Кубок развития турниріне қатысатын бұрымдылардың нақты тізімі белгілі болды. Одан бөлек бүгін футболдан қыздар арасында ел чемпионаты басталды. Аяқ топ бәсекесінде 5 команда бақ сынап, жеңімпаздар қараша айында белгілі болады. Мәнерлеп сырғанаудан Токиода өтетін командалық әлем біріншілігіне Денис Тен қонақ ретінде қатысады. Жерлесіміз сәуірдің 19-ы күні Жапония жанкүйерлеріне өз өнерін көрсетіп, биылғы маусымды қорытындылайды. Сәуірдің 16-сы күні басталатын 4-ші әлем чемпионаты 2014-2015 жылғы маусымда ең көп ұпай жинаған АҚШ, Ресей, Жапония, Франция, Қытай құрамалары қатысады. Жапонияның бас шаһары Токиодағы Йоги Нейшнл Стадиум спорт сарайында өтетін турнирде мәнерлеп сырғанау шеберлері ерлер мен қыздар сайысы, жұптық бәсеке және спорттық биден бақ сынайды. ВТБ бірыңғай баскетбол лигасында өнер көрсетіп жатқан Астана клубы турда ресейлік «Красные крылья» командасын айқын ұтты. Бұл кездесу 72-50 есебімен елордалықтардың пайдасына шешілген. Астаналықтар сапында дабл-дабл жасаған Джерри Джонсон үздік ойыншы атанды. Сондай-ақ 12 және 11 ұпай жинаған Антон Пономарев пен Джейкобан Браун да ерекше ойынмен көзге түсті. Осылайша астаналықтар қатарынан 28 ойын өткізіп, плей-офф кезеңіне шығу мүмкіндіктерін сақтап қалды. Сәуірдің 19-ы күні отандастарымыз кезекті матчын ВФ баскетболшыларына қарсы өткізеді. Футболдан Қазақстан чемпионатының 7-ші турынан кейін алматылық Қайрат турнир кестесінде 14 ұпаймен көш бастап тұр. Өзге ойындарды оқжетпес Шахтерден басым түссе, Тараз футболшылары қызылордалық Қайсарды 3-1 есемен тізе бүктірді. Ал тобыл аяқ топшылары өз алаңда Ақтөбеге жол берсе, Атырау Талдықорғанда 2-1 есебімен Жетісу командасын ұтты. Сәуірдің 19-ы күні Владимир Вайстың шәкірттері сырт алаңда Астана футболшыларына қарсы доп тебеді. Айырбек Жайлыбекұлы, Дана Қасенова, спорт жаңалықтары.